Бек Эйр компаниясының қызметі уақытша тоқтатылды, ал 31-ші желтоқсанға дейін сатып алынған Бек Эйр билеттерінің ақшасы толықтай қайтарылуы тиіс. Бұл жөнінде индустрия министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Ведомствоның хабарламасына сенсек, рейстер барлық бағыт бойынша шектелді. Ақпар үшін айтып өтейін, Бек Эйр 1999 жылы VIP рейстерді жүзеге асыратын компания ретінде құрылған. Әр жылы мұнда Як 40, Ту 154, Falcon 20, Fokker 100 ұшақтары пайдаланылған. Бүгінде әуе компаниясының паркінде Fokker 100 маркалы 7 ұшақ бар. Бүгін апатқа ұшыраған әуе кемесі де дәл осы Fokker 100 болатын. В основном погибли пассажиры, которые были в носовой части данного воздушного судна. Всего в результате происшествия погибли 12 человек, 8 из них на месте происшествия, 2 человека в больнице и 2 в аэропорту города Алматы. Также хочу сообщить, что погиб командир воздушного судна Муратбаев Марат Ганиевич, 1961 года рождения. Очень опытный пилот. Второй пилот получил тяжелые травмы, находится сейчас в больнице.